5 минутта дайын болатын сансара салаты. Оңай және тез жасалады. Ол үшін бізге 2 жұмыртқа пісқан, 1 помидор, 1 огурцы, икра, чипсы, көк сабақ және майонез қажет. Барлығын ұсақ-ұсақ түртпіштеп турап аламыз. Турап алдық. Енді тарелкамызға саламыз. Салатты бір жақта сансара деп атайды. Енді басқа жақта басқадай атайтын шығар. Бір жақтағы атауы солай. Енді помидор тұрамыз. Енді көк сабақ. Көк сабақтан тым көп қосып керек емес. Мөлшермен қоссаңыздар жетеді. Осы жетіп қалады. Енді икрамызды саламыз. Енді майонезімізді қосамыз. Осындай әдемі салатымыз дайын. Ас болсын.